Шығыс Қазақстан облыстық драма театры кезекті 22-ші театр маусымын бастады. Бұл маусым көрерменге қазақ классикасындағы орны бөлек шығарма «Қозы көрпеш Баян Сұлу» трагедиясымен жол тартты. Әсерлі қойылымды арна тілшісі таспалап қайтты. Өскемендегі драма театр осыдан 21 жыл бұрын Ғабит Мүсіреповтың «Қозы көрпеш Баян Сұлу» спектаклімен ашылған еді. Арада жылдар өткен соң түбі бір түркі жұртына ортақ классикалық туындының премьерасы қайта көрермендермен қауышып отыр. Бірін-бірі құлай сүйген ғашықтар трагедиясы театр сахнасында жаңаша форматта сахналанды. «Қозы көрпештен басталдың өзі тегін емес. Бұл енді «Қозы көрпеш Баян Сұлу» епосы, бұл қазақтың жаңа айттым ғой үлкен қазынасы, сосын бұл Ғабит Мүсіреповтың классикалық туындысы. Енді қазақтың өнеріне, жалпы театр өнеріне Мұхтар Әуезовпенен Ғабит Мүсіреповтей еңбек сіңірген адамдар аз. Бұлар негізін салды. «Қозы көрпеш Баян Сұлу» спектаклі шынайылық пен сезімге, сүйіспеншілікке толы екі ғашықтың кіршіксіз таза махаббат хикаясы. Туындының негізі идеясы адал махаббат. Сарыбай мен Қарабай күні бұрын Қозы мен Баянды атастырып, кейін келе Саран Қарабай жетім ұлға қызын бергісі келмей, Қодарға қоспақшы болады. Шығарма қос ғашықтың тастай берік махаббатының Қодар бейнесіндегі зұлымдыққа қарсы тұруын суреттейді. Көрермен қауымға ыстық ілтипатымызды білдіреміз, сол кісілер біздің қолдаушымыз. Көрермен жоқ болса біз кімге ойлаймыз, кімге өнерімізді көрсетеміз? Қазір біздің бағамызды да беретін, бізді бағалайтын да сол көрермен. Ендеше театр маусымын ашумен қалың шығыс қазақстандық көрермендерімізді шын жүректен құттықтаймын. Театр маусымының ашылуына келген көрермендерге арналып, ұлттық киімдер орналастырылған фотоаймақ қойылды. Ал қойылым алдында сахнада аластау рәсімі және актерлердің қатысуымен көрініс көрсетілді. Біз сол спектакльде жаңа нұсқасын, жаңаша түрде, жаңа көзқараспен көрерменге ұсынып отырмыз. Бұл өзі жалпы премьера деп айтсақ болады, өйткені көп қойылым алған спектакль жаңағы елімізде болып жатқан жағдайлардың әсерінен. «Қозы көрпеш Баян Сұлу» поэмасы 13-14 ғасырлардан бастап жырланып, 19 ғасырдың ортасында қағазға түскен қазақ халқының лира эпостық жыры. Поэма көптеген шет тілдерге аударылып, ел ішінде 30-дан астам нұсқасы бар делінеді. Сондай ақ салтанатты шара барысында өнерде жетістіктерге жетіп белсенділік танытқан қызметкерлер қала әкімінің, облыстық мәдениет басқармасының және театр басшылығының атынан алғыс хаттармен марапатталып, сыйлықтар табысталды. Дана Сәлубекова, Данияр Қайратұлы, Ерсайын Сәттібаев, Алтай ақпарат.